Спасибо, Динара. Уважаемые коллеги, мы начинаем пресс-конференцию с информационной площадки службы центральных коммуникаций. Как сказала моя коллега, сегодня мы говорим об итогах деятельности Министерства культуры и информации Республики Казахстан в рамках исполнения поручения главы государства за 2023 год и говорим о планах на 2024 год. Сегодня у нас в гостях министр культуры и информации Балаева Аида Галымовна. Аида Галымовна, хош келдіңіз, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Құрметті әріптестер, ең алдымен баршаңызды алда келе жатқан жаңа жылмен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, айнала жақындарыңызға амандық, жұмыстарыңызға үлкен шығармашылық табыстар тілеймін. Өтіп бара жатқан 23-ші жыл сіздер үшін нәтижелі жыл болды деп сенемін. Ал еліміз үшін бұл мемлекет басшысы бастаған ауқымды өзгерістердің тағы да бір жаңа белесін бағындырған тарихи уақыт болды. Соның ішінде мәдениет пен идеология саласында үлкен бастамалар қолға алынып, әділетті Қазақстан концепциясын іс жүзінде тұғыры айқындала бастады. Әрине, бұл ең алдымен президенттің нақты әрі тиімді шешімдерінің арқасында мүмкін болған нәтиже. Атап айтқанда, Қасым-Жомарт Кемелұлының жыл басынан бері әртүрлі халықаралық және республикалық шаралардан бөлек қоғам мәселелерін ерекше қордалған ұлттық құрылтай мен дәстүрлі жолдауында көтерген бастамалары саламызға тың серпіліс берді. Қалыптасқан рухани, ақпараттық жағдайға тікелей әсер ететін бірқатар маңызды әрі қажетті заңдар мен нормативтік актілер қабылданды. Қоғамның интеллектуалдық, шығармашылық, зайырлы ортасын көтермелеу мақсатында президент тарапынан нақты қадамдар жасалып, үлкен мотивациялық қолдау көрсетілді. Өздеріңізге мәлім, бұл бағытта барлық мәселелер жүйелі әрі тиімді шешіп отыру үшін мемлекет басшысы осы жылдың 42 айында мәдениет және ақпарат министрлігін қайта құру туралы саяси шешім қабылдады. Жалпы министрліктің қызметі мемлекет пен қоғам үшін ауқымды маңызды ақпарат, мәдениет, азаматтық қоғам, ұлтаралық қатынас, дін және жастар жұмыс сияқты салаларды қамтиды. Ең алдымен ақпарат саласы туралы баяндасақ. Министрліктің ақпараттық жұмысы медиа сфераны дамыту бойынша жағдай жасау, ел халқын мемлекеттік саясатты іске асыру туралы хабардар ету және ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету сияқты үш негізгі құрамдастық бөліктен тұрады. Өздеріңіз білетіндей, осы жылдың наурыз айында мемлекет басшысының жарлығымен сөз бостандығын одан арма қамтамасыз етуге, отандық медиа сфераның бәсекеге қабілеттілігін арттыруға және ақпараттық егемендікті нығайтуға бағытталған ақпараттық доктрина бекітілді. Ал тамыз айында үкіметтік қаулысымен оны іске асыруға бағытталған іс-шара жоспары қабылданды. Доктринадан туындайтын аса маңызды заң жобаларының бірі министрлік бастамасымен жүзеге асқан масс-медиа туралы заң жобасы болды. Өздеріңізге белгілі, 30 қарашада парламент мәжілісінің пленарлық отырысы өтті. Онда заң жобасы бірінші оқылымда мақұлданды. Қазіргі уақытта жұмыс тобының отырыстары аясында талқылау жұмыстары жалғасуда. Атап айтқанда, журналистер мен мәжіліс депутаттарының пікірін ескере отырып, баспасөз картасы ұғымының айқындау тәсілдері қайта қаралатын болады. Баспасөз карталарының беру критерийлеріне келетін болсақ, бірден айта кетейік. Барлығы айтып жүрген жұмыс өтілі, жоғарғы білімі болу керек деген өзгерістер жалпы жұмыс топтарындағы талқылау қорытындылары бойынша алынып тасталды. Алайда қазіргі уақытта кредиттеуді оңайтылу тәсілі нақты қандай формада жүзеге асырылатын айтуға ерте, ол алдағы жұмыс тобының отырысы барысында айқындалатын болады. Жалпы мен бұрын атап өткендей заң жобасы бойынша депутаттар 114 түзету енгізді, оның ішінде 64-ті қабылданып, 10 түзету пысықталуда. Осы ұсыныстар қазіргі уақытта үкіметтің қорытындысында және барлық мүдделі мемлекеттік органдар келісілгеннен кейін мәжіліске жіберілетін болады.
Кортында келе, екінші тыңдауға дейін барлық түзетулер бойынша шешім қабылданатын болады. Енді кезекте онлайн-платформа және онлайн-жарнама туралы заң. Заң 10-ші шілдеде медиа заңнаманы жетілдіру мақсатында қабылданды. Оның аясында басты мәселелердің бірі мемлекеттік тілдегі онлайн-платформалар интерфейсін дамыту. Жарнамалық мазмұнды орналастыратын пайдаланушылардың жарнама таңбалау қажеттілігіне ерекше мән берілді. Бұл ережелер барлық қажетті талдаудан өтті, 24-ші жылдың ақпан айының соңына дейін қабылданады. Олар коммерциялық негізде материалдарды орналастыратын онлайн-платформа пайдаланушыларына әсер ететін болады. Сонымен қатар, пайдаланушылар мен инфлюенсерлерге қатысты тиісті санкциялар мен жалған ақпарат таратқан үшін әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Олар 20-дан 100 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл және бір жыл ішінде қайталанған жағдайда 10 тәулікке әкімшілік қамауға алу. Бұл норма қазірдің өзінде жұмыс істей бастады. 42 айынан бастап 150 оқиға тіркелген. Мемлекеттік ақпараттық саясатты жүзеге асыру 2023 жылы мемлекеттік ақпарат саясатты насихаттау аясында барлығы 7000-ға жуық материал жарияланды. Министрлік осы жалпы мемлекеттік тапсырма мен мемлекеттік ақпарат тапсырыс аясында 638 сериядан тұратын 43 сериал шығарды. Мемлекеттік ақпараттық тапсырыс аясында коммерциялық емес телеарналар 150 сериядан тұратын 20 сериал шығарды. Оның ішінде есірткі тарату мәселелері және отбасылық зорлық-зомбылыққа қатысты тақырыптарда сериалдар үлкен рейтингке ие болды. Телерадио хабарларын тарату саласын дамыту бойынша. Бұл шекаралас аудандарда отандық радио хабар тарату желісін дамыту үшін 38 желілік бөлу бойынша конкурс ұйымдастырылып өткізілді. Қазіргі таңда Атырау және Шығыс Қазақстан облыстарында цифрлық эфирлік телехабар таратудың 11 радио-телевизиялық станциясы пайдалануға берілді. Жалпы отандастарымыздың 93%-дан астамы цифрлық эфирлік хабар таратумен қамтамасыз етілген. Бұл көрсеткіш одан ары артады. Қазмедиа орталығының хабар тарату ядросын жаңғыртудың кезекті кезеңі аяқталып, оны энергия жүйесін толық жаңғырту қамтамасыз етілді. Республика күніне орай Қостанай және солтүстік Қазақстан облыстарында Қазақ радиосының 5 радио таратқышы іске қосылды. Ендігі кезек ұлттық нақыштағы хабарды тағы 11000-ға жуық адам тыңдай алады. 2023 жылы Отау ТВ ұлттық спутниктік телерадио хабарларын тарату қызметіне 31000-ға жуық абонент қосылды. Отау ТВ қызметіне барлығы 1,5 миллионнан астам абонент қосылып отыр. Ірі телерадио хабарларын тарату операторлармен бірге кабельдік спутник интернет хабар тарату желілерінде телеарналардың балама пакетін құру мәселесі пысықталуда. Пакет 24-ші жылдың 1-ші 90-ында іске қосылады деп жоспарлануда. Министрлік саланың кадрлық әуелетін кәсіби деңгейін артыру бағытында жүйелі жұмыс жүргізуде. 2021 жылдан бастап 6000-нан астам журналист үздік жоғарғы оқу орындарының базасында меморандум шеңберінде медициналық, экологиялық, діни, қаржы, экономикалық, құқықтық, этносаралық, аграрлық және IT салаларда оқу курстарын өтті. 2024 жылда салалық журналистиканы дамыту бойынша тағы да бірқатар шаралар жоспарланған. Осылайша 14 жоғарғы оқу орындарының базасында журналистерге арналған оқыту курстары өткізілуі жоспарлануда.
Енді мәдениет саласына көшейік. Министрлік жұмысының келесі бір үлкен бағыты – мәдениет саласы. Бұл саланы қолдау және дамыту ұлттық мұрамызға салынған инвестиция. Тек осы жылы республикалық концерттік ұйымдар 500-ден аса концерт өткізіп, 515 мыңға жоқ көрерінге қызмет көрсетті. Республикалық театрлар 2000-нан астам спектакль, 65 жаңа қойылым қойып, 1 миллионнан астам көрерменге өнерін паш етті. Ұлттық мәдениетті насихаттау мақсатында Мысыр, Өзбекстан және Әзірбайжан елдерінде Қазақстанның мәдениет күндері өтті. Ұлттық құндыларымыз бен мәдениетімізді жаһанға таныту үшін Италия, Франция, Қытай, Өзбекстан, Қырғызстан, Әзірбайжан, Мысыр, Германия, Вьетнам, Корея, Түркия, АҚШ сияқты алып елдерде шығармашылық топтарды гастрольдері сәтті өтті. Мұндай игілік істердің театрларымызда қалыс қалған жоқ. Осы жылы 27 халықаралық және 11 республикалық фестивальдарға қатысып, ел намысын қорғады. Мәдениет саласының инфрақұрылымдық дамыту мәселесі де қолға алдық. Биыл Қазақстан бойынша 35 мәдениет нысанының құрылысы аяқталып, 238 мекемеде жөндеу жұмыстары жүргізілді. Оқу орындары мен концерттік ұйымдары жаңғарту бойынша да біраз жұмыстар атқарылды. Мәдени брендіміз қарқынды даму, киелі жерлерімізді насихаттау алдыңғы орынға шықты. Қазақстанның тарихи мұрасын одан әрі зерделеу және дамыту мақсатында 8 жоба бойынша археологиялық жұмыстар аяқталды, оның ішінде Берел сияқты бірегей археологиялық нысандар, Алтын Орда дәуіріндегі Бытығай, Ботай, Бозоқ және тағы да басқа қоныстар зерттелді. Киноиндустрияға бөлек тоқталып өткім келеді. 2023 жылы қатысушылардың көптеген шағымына байланысты киножобаларды іріктеу үшін питчинг өтінімдерді қабылдау нәтижелері жойылды. Тамыз айында 2023 жылға арналған жаңа питчинг өтті. Оған 161 кинокомпаниядан 271 өтінім түсті. Оның 115-і ұлттық кинематографияның қолдау жөніндегі мемлекеттік орталық жанындағы сараптамалық кеңестің қарауына жіберілді. 37 киножоба сараптамалық кеңестің 10 қорытындысын алып, ведомствоаралық комиссияның қарауына жіберілді. Нәтижесінде 19 жаңа киножоба өндіріске енгізілді. Мемлекеттік қолдаумен 2022 жылы басталған 18 фильм түсірілімі аяқталды. Осы орайда, құрметті әріптестер, мынау қазір бұқаралық ақпарат құралдарда Қазақ фильмінде жымқырту фактісі туралы айтылып жатыр. Бұл жерде өзім тоқтала кетейін. Бұл Қазақ фильмінің өзінің бастамасы болатын. Сол жаңағы барлық жағынан аудит жүргізіп, осы кемшіліктерді бас прокуратураға өздері жолдаған болатын. Сондықтан қазір соны тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұндай оқиғаларға қатысты кез келген азамат, одан жаңағы кино түсіретін жаңағы компаниялар болсын, жеке тұлғалар болсын, бұлар ең бірінші кезекте ескеру керек. Мемлекеттің әрбір түйіні бойынша заң алдында жауап беріледі. Сондықтан бұл лауазымына, не болса оның статусына және белгілігіне қаралмайды. Егер жаңағы қаражат дұрыс пайдаланбаған болса, ол заң жүзінде жауап беретін болады. Азаматтық қоғам бағыты бойынша министрлік жүргізіп жатқан жұмыстар азаматтық қоғамды дамытудың 2030 жылға дейін тұжырымдамасын жүзеге асыру аясында жүргізіліп келеді. Сала бойынша жүзеге асып отырған негізгі үш бағытта
тоқталсақ, олар дамытудың институционалдық негіздерін құру, өзара қимылдың диалог форматын құру, үкіметтік емес секторды волонтерлық қоғамдастықты өзекті міндеттерді шешуге тарту жүйесін жетілдіру. Бірінші бағыт бойынша мемлекет басшысының тапсырмасы шеңберінде алғаш рет қоғамдық бақылау туралы жаңа заң қабылданды. Бұл қоғаммен қатар талқыланып, терең сарапталған ұжымдық еңбек. Осы заңда субъектілер мен объектілердің базалық қағидалары мен қағидаттары, құқықтары мен міндеттері қоғамдық бақылау нысандары айқындалған. Алғаш рет заңнамалық деңгейде петиция институты енгізілді. Сондай-ақ осы жылдың 21 желтоқсанында қоғамдық бірлестіктер туралы заңға өзгерістер енгізу туралы заңына қол қойылды. Ол азаматтардың бірлестіктер құрудағы еркіндік құқықтарын кеңейтуге бағытталған. Қоғамдық кеңестердің қызметін қайта форматтау бойынша қарқынды жұмыс жүргізілді. Олардың құрамындағы азаматтық сектордың өкілдігі 23,5%-ға өсіп, 86%-ды құрап отыр. Кеңестердегі жастардың үлесі 10%-ға дейін өсті. Министрлік волонтерлер қозғалысын белсенді дамытуда 2020 жылдан бастап республикалық жаңа және өңірлік фронт-офистер жұмыс істейді. Ауқымды жұмыс нәтижесінде еріктілер ұйымдарының саны 3 есеге, белсенді еріктілер саны 5 есеге артты. Екінші бағыт өзара іс-қимылдың диалогтық форматын құру, оның аясында министрлік үкіметтік емес ұйымдармен өзара іс-қимылдарын әртүрлі диалогтық форматтарын қамтамасыз етеді. Осындай алаңдардың бірі 2003 жылдан бері жүйелі негізде жұмыс істеп келе жатқан Қазақстанның азаматтық платформасы. Өткен жылдың 18-19 қазанында өткен 11-ші азаматтық форумның қорытындысы бойынша 50-ден астам өзекті тақырып талқыланды. Осы орайда ұлттық құрылтай диалог алаңы туралы да атап өтейін. Осы жылдың 16-17 маусымында Түркістан қаласында мемлекет басшысының қатысуымен ұлттық құрылтайдың екінші отырысы өтті. Оның қорытындысы бойынша құрылтайдың ұстанымдарын орындау бойынша жоспар іске асырылуда. Үшінші бағыт үкіметтік емес секторды волонтерлық қауымдастықты өзекті міндеттерді шешуге тарту жүйесін жетілдіру. Оны іске асыру шеңберінде гранттық қаржыландыру жүйесі қайта форматталды. Жалпы гранттық қаржыландыру аясында 2023 жылы 136 грант іске асырылды. Гранттар жастар және волонтерлық бастамаларды қолдау, инклюзивті азаматтық қоғамды дамыту, отбасылық демографиялық мәселелерді шешу, ауылдағы азаматтық бастамаларды дамыту бағыттар бойынша іске асырылуда. Министрліктің тағы бір үлкен жауапты бағыты дін саласы. Бұл бағытта біздің алдымызда үш өзара байланысты міндет бар. Бірінші, халық арасында зайырлы мемлекет құндылықтарын насихаттау, екінші, дін аралық келісімді сақтау, үшінші, діни экстремизмді болдырмау. Осыларды іске асыру үшін, үшінде өзара үш тығыз бағытта жұмыс деп келеміз. Бұл ақпараттық түсіндіру жұмыстарды деструктивті діни көзқарастағы азаматтарды райынан қайтару және интернет арқылы діни экстремизм идеологиясына қарсы жұмыстар. Әрине, мәселенің салдарымен емес, себебімен күресу керек екені айқын. Сондықтан да діни экстремизм мен терроризмді насихаттайтын 14 мыңнан астам заңсыз материалдар жойылып бұғатталды. Әлеуметтік желілердегі радикалды діни топтардың 20 мыңнан астам адам алшақталды. Діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу, конфессияаралық келісімді насихаттау және зайырлық құндылықтарын нығайту бағытында 75 мыңнан астам материал бақта, танымал әлеуметтік желілерде орналастырылды.
Түптеп келгенде қазір сын-қатерлерді ескере отырып, өкілетті органның алдына қойылған маңызды міндеттерін іске асыру мақсатында дін саласындағы мемлекеттік саясатты дамытудың 2024-2028 жылдарға арналған тұжырымдама жобасы дайындалды. Жастар және отбасы саясаты. Биыл мемлекет жастар саясаты туралы заңға тұжырымдамалық түзетулер енгізілді. Бұл заңның басты жаңалықтарының бірі жастардың жасын 35 жасқа дейін нығайту, ұлғайту. Осылайша жастардың саны 3,7 миллион адамнан 5,7 миллион адамға дейін артты. 23 жылы жастардың дамыту индексі енгізілді. Бұл көрсеткіш мемлекет органдардың жастармен жұмысын және олардың мәселелерін шешудің тиімділігін бағалауға мүмкіндік береді. Сондай-ақ 2023-2029 жылдарға арналған мемлекеттік жастар саясатының тұжырымдамасы бекітілді. Онда ауыл жастармен жұмыстан бастап патриоттық тәрбиеге дейін 7 бағытты қамтиды. Одан басқа құжатта 80 шаралар жоспары қабылданды. Тұжырымдаманың алғашқы нәтижелері де бар. 943 мың адам жұмыспен қамтылса, оның 467 мыңы жастар. Дарынды жастарды мемлекеттік тұрғыда қолдау мақсатында Дарын мемлекеттік жастар сыйлығы жыл сайын беріледі. Заңға сәйкес үміткерлердің жасы 35 жасқа дейін ұлғайтылды. Марапаттау номинациясы номинацияларына өзгерістер енгізілді. Өздеріңіз нақты мақсаттарына және қоғамның игілігіне бағытталған жастарды тәрбиелеу мақсатында қоғамдық қызмет номинациясы, креативтік бастамалар номинациясымен ауыстырылды. Бұл ретте мемлекет басшысының белгілеген тәуелсіздік ұрпақтары грант аясында бизнес, ғылым, мәдениет, бақ және ақпараттық технологиялар саласындағы 30 үздік жоба анықталды. Қазіргі уақытта отбасы банкімен бірлесіп 9-20-25 жаңа бағдарламасы әзірленуде. Оның негізгі қатысушылар жастар болмақ. Енді министрлік креативтік индустрияны дамытумен айналысып жатыр. Жұмыс екі бағытта жүргізілуде. Бірінші ұйымдастырушылық бағыт. Креативті индустрия секторын дамытудың институционалдық негізі қалыптасты. Министрлік құрылымында мамандырылған департамент құрылды. Қазір біз тиісті инфрақұрылымды аймақтардағы креативтік индустрия орталықтарымен қаптарын сондай-ақ таланттарды іздеу және қолдау инфрақұрылымды дамыту, өнімдерді экспорттауға және коммерцияландыруға жәрдемдесу мақсатында тұратын креатив хаб халықаралық креативті индустрия орталығын құру бойынша жұмыс деп жатырмыз. Екінші заңнамалық бағыт ол креативті индустрияны қолдау және дамыту туралы заң жобасы әзірлеу. Ол зияткерлік, меншік саласындағы заңнаманы өзгертуді, мүмкіндігінше креативті индустриялар қауымдастығын қалыптастыру үшін мәдениет объектілерге қосымша алаңдар ұсыну, оқытудың білім беру бағдарламаларын ұлғайтуды, креативті индустриялары өкілдерінің салықтық преференцияларын беру көздейді. Бұл осы саланың дамуына қуатты серпін берет деген ойдамыз. Аталған заң жобасы үкіметтің қарауында және қаңтар айында мәжіліске түседі. Құрметті әріптестер, жыл қорытындысы туралы қысқаша ақпарат осы. Мен тағы да осы мүмкіндікті пайдалана отырып, барша бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне жыл бойы атқарған жұмыстарымен ақпараттық таратудағы еңбектеріне үлкен ризашылығымен алғысымды айтқым келеді. Келе жатқан жыл құтты болсын. Рахмет. Көп рахмет, Айда ғалымқызы. Әріптестер, сұрақ-жауап бөліміне көшеміз. Астана телеарнасы, Ерғали Рамазанұлы. Балаңызда жоқ екен. 24 кезет, Мирлан Алтынбек, сұрағыңыз бар ма?
Анора Абдрахманов, да, интересанс. Жемет өткізет, Мерлан Алтынбек, мынау креативті индустрия деп жатамыз ғой. Осы салада қанша ұйым, қанша жас мамандар жұмылдырылған? Енді креативті индустрия жағы бүгін қолға алынып атқан сала емес. Оны президентіміз осыдан 1-2 жыл бұрын өзінің жолдауында бастаған болатын. Соның арқасында бізде үкімет жанынан үлкен жобалық офис ашылып, одан кейін креативтік индустрияның дамыту саласын дамыту бойынша тұжырымдама қабылданып, іс-шаралар жоспары бекітілді. Соның арқасында бізде осы креативтік индустрия саласында жаңағы осындай ұйымдар пайда бола бастады. Енді қазір нақты саны есімде жоқ. Десе де, мынау қазіргі біздің қолға алынып, жаңа мен баяндамада айтып атқан барлық шаралардың барлығы осы саланың қарқынды дамуына жаңағы жол ашады. Өйткені біз заңнамалық тұрғыда біріншіден жаңағы мемлекеттік соны үйлестіретін мемлекеттік органда айқындаймыз. Екіншіден жаңағы мынау салық жағынан жеңілдіктер, одан кейін мынау креативтік индустрияға қатысам деген азаматтар мен ұйымдарды оқыту мәселелерін қолға алатын боламыз. Енді бұл мәселе жаңа өңірлерге де, өңірлердің басшыларына да нақты тапсырма берілді ғой. Сондықтан ол республика деңгейінде біз үйлестіруші мемлекеттік орган болсақ, ал жергілікті жерлерде ол әкімшіліктер өздерінің орталықтарын құрады. Ол дегеніміз жаңағы ауыл, аудан, облыс, мынау ірі қалалар деп бөлінбей, жан жақты дамитын болады. Біз осы мынау креативтік индустрияның орталықтарын құруды, мынау біздің Қазпочта деген ұйым бар емес пе? Олар енді Шалғай ауылда да өздерінің филиалдарының кішігірім болса да ғимараттары бар. Соның жаңағы базасында ұйымдастырамыз ба деп отырмыз. Өйткені ауылда да креативтік индустрия деген ол ана шығармашылықты табысқа айландыру болып табылады ғой. Сондықтан бүгінгі таңның өзінде де өздеріңіз барсаңыздар, мынау жаңағы көптеген мынау мынау неде туристік ауылдағы туристік объектілердің қасында жаңа сувенир сату, я болмаса қол өнерінің өнімдерін сату, соның барлығы жаңа қарапайым адамдар оған белсене қатысып кетті. Сондықтан ол ұйымдар жаңағы екесі емес, бір 3-4 есеге жаңағы асат деп көздеп отырмыз. Жалпы мынау егер біздің жаңа айттым ғой, министрліктің жанынан арнайы департамент құрылды. Сол департамент сол саладағы қатысты адамдармен бүгін күнделікті кездесіп, жаңағы олардың керектерін анықтап, одан кейін осы жұмысты жетілдіру бойынша шаралар жоспарын жаңағы жүзеге асырылып жатыр. Сондықтан менің ойымша бұл енді экономиканың бір жаңа бағыты болып отыр ғой. Сондықтан бұл жерде жаппай біздің барлық саладағы адамдар өнерлі, жаңағы творчествосы жаңағы ауқымды адамдарымыз осы салаға келсе, жаңа сіз айтпақшы, оның жаңағы адамдардың санында, ұйымдардың санында көбейеді. Жаңа тарихи жәдігерлер туралы да айтып қалдыңыз ғой. Жалпы мынау көрші елдерде, мынау шет мемлекеттерде қанша жәдігер бар елімізге? Осы қасым тарихына қатысты. Чехия дейді, Прага дейді, әртүрлі музейлер көп. Енді ол ауқымды, өйткені әртүрлі, мысалы мынау Эрмитаж пен Луврдағыны айтпағанда, жалпы мынау Ресейде, Өзбекстанда біздің жәдігерлер көп. Соның барлығын біздің басты мақсатымыз осы тарихи артефактар мен жәдігерлерімізді елге қайтару. Сол бағытта біз өте белсенді жұмыс істеп жатырмыз. Сіз менің кездесулерімде көріп жүрген шығарсыздар. Сол жоғарғы деңгейде өзімнің әріптестерімен осы мәселелерді біз жаңағы
айқындап, оның тізімі әртүрлі. Өйткені мынау архив саласында ол бір бөлек. Әртүрлі жаңаға қаттар, карталар, болмаса кітаптар. Ал енді картиналарымыз бір бөлек. Мысалы, анау, біздің анау шамшырақтар дейміз ғой, светильниктер, сондай дүниелер бар. Ол анау жаңағы батырларымыздың киімі, болмаса қылыштары, жеке заттары, мынау тұлғалардың жеке заттары. Сондықтан оны жаңағы жалпы сан айтуға қиын, өйткені оны біз сол, егер осыны жүйелі түрге қолға алсақ, оның барлығын енді қайталмасақ та 100%. Бірақ біздің мынау музейлердің фондын кеңейтуге оның мүмкіндік береді. Сондықтан бұл біздің министрліктің ендігі жылғы нақты мақсаттарының бірі. Жақсы, рахмет. Рахмет. Ануар Абдрахманов, 24 кезет. Айда Галумновна, здравствуйте. Здравствуйте. У меня вопрос про культуру, да, вот такой яркий год для нашей страны, для нашей культуры. Возвращено звание народного артиста, большое событие, и Даулет Жанайдаров сделал необычайно глубокий анализ и обзор на Кинопоиске про казахское кино, которое там 300 тысяч просмотров примерно или больше собрало. Мюзикл «Джулия» сейчас с большим успехом идет, ну, в наших Астана Балете в частности. Что для вас стало главным культурным событием этого года и насколько наша культура шагнула вперед за этот год? Вы знаете, для меня сейчас важно дальше развивать культуру и во всех сферах, потому что, конечно, любой труд, который сегодня делают наши творческие коллективы, отдельные представители творческой интеллигенции, это очень важно с точки зрения одухотворение, ну вот с точки зрения воспитания, да, подрастающего поколения и в целом воспитания нашего общества. Сегодня, к сожалению, мы можем констатировать, что, конечно, очень много агрессии, очень много, да, крайностей, когда люди впадают, ну, выражаясь нецензурно, да, там, проявляя неуважение и унижая личность и так далее. Поэтому, конечно, для меня важно развитие всех сфер культуры. Поэтому мы будем в этом направлении планомерно работать и развивать, совершенствовать, поскольку время диктует, вот век глобализации, что нам важно? Важно сохранить наш культурный код. Важно, чтобы мы всегда знали свою идентичность. Это, конечно, язык, это наши традиции, это наша культура, это наша история. Поэтому в этом направлении, конечно, важно, чтобы творческая научная интеллигенция тоже не стояла в стороне и проводила именно такую работу, просветительскую работу. И здесь, конечно, роль средств массовой информации тоже важна, поскольку мы должны все-таки, стремясь развить новые, применяя новые технологии, нам очень важно сохранить нашу культурную идентичность, наши традиции, чтить нашу историю. Поэтому, конечно, еще раз повторяю, для меня важно развитие всех сфер культуры. Я не разделяю, что-то там архи важно, что-то не очень. Все направления очень важны. Спасибо. Рахмет. Ержан Райханов, Басагра, бізбен тікелей байланыста. Ержан, добрый день. Ержан, вы на связи? Әріптестер, Басагра байланыста бар ма екен? Микрофоныңызды қоссаңыз, Ержан, байланысты екенсіз. Сіз дайындалып алыңыз, келесі журналистке көше берейік. Тенгри Ньюс, Алина Шашкина, пожалуйста. Добрый день, меня слышно? Да, здравствуйте. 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 Аида Галумовна, у меня два вопроса. Первый связан с законом об онлайн-платформах, который в этом году подписал президент. Скажите, пожалуйста, вступил ли он в силу? Если да, то кто следит за исполнением закона о том, чтобы блогеры маркировали рекламу в социальных сетях? Мы обращались в МВД, но там ответили, что не занимаются этим.
Ну, во-первых, здесь закон вступил в силу 10 сентября. Я уже в своем докладе отмечала, что разработаны конкретные правила по рекламе. И, соответственно, мониторинг ведется Министерством культуры и информации. Это круглосуточный мониторинг у нас по всем направлениям. И, конечно, налоговыми органами. Поэтому здесь я уже отметила, вот самая важная часть – это, конечно, распространение ложной информации. И в своем докладе я также отметила, что сегодня уже есть обращения, 150 обращений, которые рассматриваются конкретными органами и проводится экспертиза. Это обращение, в смысле, по поводу, что не маркируют? Нет, это обращение по поводу распространения ложной информации. Да. А подскажите тогда, пожалуйста, выявляли ли факты вот, отсутствия маркировки рекламы на рекламных постах и, может быть, кого-то штрафовали уже? Нет, таких фактов не было. Спасибо. Второй мой вопрос касается вандализма и бескультурья в Казахстане. Я сейчас никого не обвиняю, просто готовлю материал. Мне хотелось бы у вас спросить, вот вы как министр, курирующий сферу культуры, как считаете, с чем связаны такие факты в нашей стране, когда разрисовывают памятники, ломают инфраструктуру, с чем связано бескультурье в Казахстане и как с ним бороться? Ну, здесь, конечно, очень важно принимать системные меры. Это повышение уровня образования населения. И, конечно, важно проводить культурно-просветительскую работу, поскольку практически это касается и детей, и взрослых, конечно, очень важно, чтобы мы проводили работу и в сфере пропаганды семейных и традиционных ценностей. Вот эти три составляющие, конечно, в этом направлении нам важно работать. Я уже вот предыдущий ответ примерно такого плана был. И здесь, конечно, роль творческой, научной интеллигенции и практически всех институтов гражданского общества очень важна, поскольку мы должны работать с обществом. И сегодня мы видим, что это ну, поведение взрослых сегодня копируют наши дети. Поэтому здесь мы не можем делить, что это надо воспитывать только детское население. Здесь важна, наверное, просветительская работа в целом в обществе. И все зависит от уровня, наверное, образования, от уровня культуры, воспитания. Это, наверное, духовно-нравственный стержень каждого человека. Я считаю, что культурный образованный человек никогда не будет нарушать закон. Культурно образованный человек никогда не будет оскорблять человека и тем более осквернять, да, памятники культуры и истории. Ну, то есть вы считаете, что чаще всего вандалами и хулиганами становятся необразованные люди, правильно? Ну, как правило, да. Спасибо, Алина, за ваш вопрос. Ержан Райханов, Хакайта Уралсак, Басагра. Ержан? Байланыстан шығып кетіпті. Бақкезет, онда Асиля Білбек. Сосын Қазақстан ұлттық арнасы Қарагөз Кенжебаева дайын тұрсаңыздар. Сұрақтарыңыз бар ма? Аха, Қарагөз Кенжебаева онда. Қайырлы күн. Алғашқы сұрағым. Осыдан екі жыл бұрын президентіміз өзінің жолдауында айтқан еді. Азаматтық қоғамда дамытуға байланысты нақты жол картасы ма, әлде нақты шешімдер ма керек деп. Екі жыл өтті, кеше ғана болған мысалы Алматыдағы жағдай, қоғамдық көліктегі жағдай деген сияқты. Азаматтық қоғамның
төзімсіздіктен бөлек жаңағы жемқорлыққа қарсы күреске байланысты, я болмаса жаңағы осы вандализмге қарсы күреске байланысты төзімсіздіктерді бәлкім әлі жаңа не зорлық, тұрмыстық зорлық, зомбылыққа қатысты төзімсіздік қағидаттарын әлде де нығайту керек па? Қай жерде қандай олқылықтар бар? Қалай шешеміз? Енді бірінші, бұл енді барлық қоғамның міндеті ғой. Өйткені біз осы қоғамда өмір сүреміз, осы қоғамда біздің балаларымыз өсіп келе жатыр. Сондықтан бұл жерде тек қана мемлекеттік органдар емес, барлық азаматтық институттар жаппай жұмыс істеу керек. Бұл тұрғыда жаңа өзіңіз айттыңыз, бізде мен өзім баяндамамда да айтқам, азаматтық қоғамды дамытудың 2030 жылдарға дейін жаңағы тұжырымдамасы бекітілді. Соның аясында жаңағы үш бағытта біз жұмыс істеп жатырмыз деп айттым ғой. Оның міндетті түрде ол біріншіден көп деген әлеуметтік мәселелердің шешімін біз осы мемлекеттік емес ұйымдардың жаңа қызметі арқылы шешеміз. Ол жаңағы финансовый грамотность дейміз ғой, жаңағы қаржылай сауаттылық, қаржы сауаттылығы, одан кейін жаңағы басқа да қызметтер. Ол 23 мың үкіметтік емес ұйымдар бізде қызмет атқарады, оның жаңа тіркеудегі оның жаңағы 18 мыңы белсенді әр бағытты жұмыс істеуде. Сондықтан біз сол арқылы бірінші арнайы гранттар, әлеуметтік тапсырыс арқылы жобаларды ұйымдастыруымыз қажет. Ол біріншіден. Екіншіден енді жалпы жаңағы біздің мынау мәдениетімізбен білімімізді көтеру мәселесі ғой, жүйелі. Өйткені қоғамдағы олқылықтардың бәрі жаңағы айтылдық қой, енді шынымен де көп жағдайда жаңағы мынау білім деңгейі төмен адамдар жаңағы сондай бір теріс жаңа әрекеттер жасап атады ғой. Ал енді екіншіден мынау бұқаралық ақпарат құралдардың да ролі өте маңызды. Өйткені біз қазір көріп отырмыз, мысалы министрлер шығады, иә, болмаса жаңағы барлық мынау квази мемлекеттік секторлердегі көп деген жақсы бастамалардың барлығы халыққа жетпейді. Өйткені біз қазір мынау ақпараттандыру мәселесінде біз көп жағдайда мынау жеңіл ақпарат, бір жаңағы хейт дейміз ғой, соған бағытталып кеттік та. Енді шынымен де халық жұмысқа тұру мәселелерін, я болмаса өзінің кәсібін ашу мәселелерін, я болмаса жаңағы бір жобаларда қатысып жаңағы қатысуына қосылу үшін ол ақпарат алу керек. Өкінішке орай біз мынау керекті ақпаратты дұрыс деңгейде жеткізе алмай жатқан сияқтымыз. Өйткені қазір қарап тұрсақ, мына жерде мен осы сала бойынша қаншама мағлұмат айттым, бірақ осы бір-екі сағаттан кейін тек бана басқа дүниелер айтылып кетеді. Бұл енді халыққа қаншалықты пайдалы, халыққа қаншалықты ол тиімді, халыққа қандай көп. Біз енді бәріміз осы халықтың мүддесі деп айтып отырмыз ғой. Осы халықтың мүддесін ойласақ, менің ойымша ақпаратты, керекті, нақты ақпаратты жеткізуіміз керек. Өйткені бір шетінен жаңағы мына қоғамдағы агрессияның барлығы, ол енді мынау жиналып отырған барлығы жаман, барлығы жаңағы дымыс істелмей жатыр, барлығы ондай, барлығын жоққа шығаруға болмайды. Барлық жақтан мемлекет тарапынан жүйелі нақты іс-шаралар атқарылып жатыр, соны біз халыққа жеткізуіміз керек. Сондықтан мынау қоғамды біріншіден игілікке, қоғамды мейірімдікке, қоғамды мынау жақсылыққа бағыттайтын мына бұқаралық ақпарат құралдарының да ролі менің ойымша ұшан теңіз. Сондықтан осы салада сіздермен де біз өте тығыз қарым қатынаста жұмыс істеуіміз керек. Өйткені шынымен де
қарап тұрсаңыз, ананы өлтірді, мынаны зорлады, бүйтті сүйтті деген ақпарат, қаншама жақсы игілікті жұмыстар жасалып атыр, ол сұрттай қалып атады. Сонтан қоғамға көрсетейік, жақсы мынау қойынды аты көрсетейік, жақсы мынау жетістікке жетіп атқан тұлғаларды көрсетейік. Олардың жағы бір адам, мысал үшін, жағы оның басына бақ бір күнде топ өт түсе қалмайды ғой. Оның әр адам өздің үлкен еңбегімен келеді. Сол еңбек адамдарын көрсетейік. Олардың жаңағы онда қиындықтарды мойымай, жаңағы өзі бағытталып, осы еңбегімен жақсы жетістіктерге жетіп атқан қанша тұлғалар бар. Оларды неге көрсетпеске? Сондықтан осының барлығы мына қоғамдағы мәселелерді шешуге ол тағы да айтып өтем. Мемлекеттік органдар, одан қоғамдық институттар біз бірлесе жүйелі түрде жұмыс жасауымыз керек. Рахмет. Енді екінші сұрағым, креативті индустрияға байланысты. Креативті индустрия орталықтары Астана, Шымкент, Алматы қалаларында бар деп отырмыз. Жергілікті атқару органдарына үйлестіруші орган ретінде сіздер... Біз оны қандай, заңда біздің министрлік болып анықталады. Біз енді айтып отырмыз ғой, бұна... Қазпошта бөлімшелерінде ашылуы мүмкін деп айттыңыз, және сувенирлерге дейін сату... Бізде мынау креативтік индустрия саласын дамытудың бір кепілі ол мынау инфрақұрылым. Ол жерде енді жаңа өнер көрсетсе де, кино көрсетсе де, оған мынау жаңағы инфрақұрылым керек. Сондықтан бұл осы салада жаңа әкімшіліктер жан жақты мынау мәдени ошақтарын көбейту, одан кейін мынау жастардың жақсы бастамаларын іріктеп қарау үшін де жаңағы орталықтар керек қой. Сондықтан сол орталықтарды біз мынау Қазпоштаның бөлімшелерінде де ашамыз ба деп отырмыз. Өйткені ол жерде енді көбісі ауылды, ауыл жерлерінде орналасқан, аудан деңгейінде көп орналасқан. Өйткені Қазпошта өзінің жаңағы қызметін барлық жақта атқарады. Сонда бізге үлкен сол инфа құрылымға қатысты үлкен шаралар жасауымыз керек. Менің айтпағым бұл ретте, бәлкім ұсыныс деп білерсіз, бәлкім сұрақ деп па, әр өңірдің ерекшелігін ескере отырып бағыт бағдар жол сілтеуге бола ма? Мысалы Маңғыстау облысы біз білеміз өте ыстық өңір болып саналады. Сол өңірлерде мысалы суды да талап етпейтін жібек құртын өндіру, жібек құртын өсіру арқылы жібекті өндіру деген сияқты кокондар деп аталады, жібек кокондар. Сондайларды өсіруге болады деген сияқты. Сондай жол сілтеуге сол жергілікті тұрғындарға мысалы Маңғыстау өңірінде мен мысалы болдым, Атырау облысында, Маңғыстау облысында ол жақта су қорына байланысты проблемалар бар. Және азық-түлік өнімдерінің барлығын сырттан сатып алады ол кісілер. Сондықтан да олардың азық-түлік бағасы қымбат. Соған байланысты ол жерде сол ерекшеліктерді ескере отырып, қандай кәсіпкерлікті дамытуға болады? Ол да креативті индустрия болып есептеуге болатын сияқты, меніңше жаңағыдай адамдар. Әлбетте, ол енді креативті индустрия дегеніміз сол творчествоны мынау ақша қылу ғой. Сондықтан міндетті түрде ол жақтағы адамдар, егер табыс көзін табамыз десе, сол жақтағы бар мүмкіншіліктерді пайдалану керек. Сондықтан біз өз тарапымыздан мынау жаңа оқыту курстарын ұйымдастырғанда осы мәселелерге де тоқталатын боламыз. Ұсынысыңызға рахмет. Яғни өңірлік ерекшеліктер ескерілді. Міндетті түрде. Стан кезет, Азамат Серікхан. Әртестер кезекте журналист көп, қысқаныңызға қойсаңыздар сұрақтарыңызды. Менде бірінші нақтылау сұрағы, жаңа өзіңіз баяндамаңызды айтып өттіңіз, қазақ фильмдегі жағдайға қатысты, енді ол қандай жаңағы жобаға бөлінген қаржы, оның атауы неге аталмайды, осы жөнінде мәлімет білсеңіз, толығырақ айтып өтсеңіз. Бұл жерде жаңа мен айттым ғой, қазақ фильм өзі жаңағы зерттеулер жүргізді. Енді ол мынау олқылықтар болғаннан кейін осының барлығын ертең олардың мойнына түсіп қалмау керек қой. Өйткені мынау қазақ фильмнің басшысы жаңа Азамат Сатыбалды, жаңадан келіп жатқан өте белсенді жұмыс істеп жүрген Азамат. Сондықтан ертең жаңағы бұрынғы олқылықтардың барлығы
қордаланда, қордаланбай, нау жаңадан барлық жүйелі түрде жұмыс істеусін, сол зерттеу жұмыстарын жүргізген қой, сонда сол аудиттің қортысы бойынша осындай қаржылық жетіспеушіліктер болған. Соны ол прокуратураға берілген. Ол енді қазір бірнеше жоба, ол енді мен білетін Қасымхан деген кино жоба, одан да басқа болуы мүмкін. Өйткені оны бірінші қазір мынау құзыретті органдар анықтайды. Бүгін біздің болжамымыз мынау дұрыс емес деген. Ал енді оны құзырлы органдар жан-жақты зерделеп, мынау шынымен де жаңа дұрыс емес, мынау қаржы дұрыс игерілмеген, я болмаса мынау жымқырылған деген фактілердің анықталғанда, онда сіздер арнайы жаңағы біз енді жиі-жиі кездесіп тұрмыз ғой, сонда арнайы ақпарат алатын боладыңыздар. Ал қазір енді бізде болжам, өйткені қазір біздің де министрлікте мен өзім мынау кешенді аудит жасауға бел бұрдым, өйткені көптеген мәселелерді жаңағы дұрыс жолға қою үшін ең бастысы біз қателіктерімізді түзеуіміз керек. Сол қателіктердің жаңа түзеп, одан бір шешім шығарып, нәтиже шығарғаннан кейін ол жұмыс жүйелі түрде жаңа қарқынды жүретін болады. Ал егер біз сол көкейтесті мәселелеріміздің үстінен қордалана берсе, әрине жұмыс болмайды. Бұл тараптан ол енді менің ойымша жаңадан келген әр басшының міндеті сол жаңа ең басты абыроймен сол істі атқару ғой. Сондықтан мен де министр ретінде осы саланың дамуына атсалысып, ертең абыроймен жаңа осыны жасадым, осындай жобаны жүзеге астық деген ертең өзімізде де бір қанағаттандырылық болу керек қой. Сондықтан бұл енді ең басты осы жұмысты жетілдіру бағытында жасалған аудит. Жақсы, енді жаңа нақтылау сұрақ болды. Енді бірінші сұрағым, таяуда масс-медиа туралы заң жобасын талқылау отырысында Бизнес FM радиостанциясының бас директоры Рүстем Мақсұтов қазақ әндері радио форматына сәйкес келмейтінін айтып, көптің сынына қалған болатын. Сондай-ақ ол хабар таратудың 70% қазақ тілінде көрсету міндеттемесі кейбір басшыларға ұнамайтынын айтты. Осыған қатысты сіз қандай пікір білдіресіз? Сіз де солай ойлайсыз ба? Жоқ, өкінішке орай кейбір азаматтар тіл мен мәдениет тақырыбына келгенде осындай бір екіұдай пікір білдіріп атады. Менің ойымша енді өз ойын айта алмады ма, я болмаса өзінің жаңағы ұстанымы солай ма десе де, мен өз басым жаңағы азаматты әрине онымен келіспеймін. Біз мынау ақпараттық контенттің тілін аудитория өзі анықтайды, өзі шешеді. Біз енді көріп отырмыз ғой, мен әр қашан өз баяндамаларымда айтып отырмын. Қазір 80% жаңағы біздің аудитория қазақ тілде жаңағы ақпаратты қолданып отыр. Сондықтан бұл енді нақты факт. Сондықтан отандық музыка, өнерде, эстрадада бүгін қазақ тілінде. Ол өте қуантады. Сондықтан мен ол ойға келіспеймін. Біз өзіміздің жаңа ең бастысы қазақ контент болсын, орыс тілде контент болсын, басқа тілі, біз сапалы контент жасауымыз керек, пайдалы контент жасауымыз керек. Ал енді мынау аудитория өзі белгіленіп отыр ғой, ол нарық соған икемденеді. Өйткені өздеріңізде көріп отырсыздар ғой, жаңа сіздер орыс тілді парақшаларыңыздың жаңа оқырмандар аз екенін көріп отырсыздар. Я болмаса қазақ тілінікі аз, соған қарап жаңағы аудиторияларыңыздың санын анықтайсыз. Сондықтан біздің бүгінгі нақты мәліметіміз аудиторияның 80% жаңағы контентті қазақ тілінде пайдаланады. Яғни басшыларға ұнамаса да біз бәрібірде 70-30 қағидатына бәрібірде өтеміз ғой деген. Міндетті түрде, өйткені ол нарық өзінің жаңағы жұмысын жүргізеді ғой. Өйткені нарық болғаннан кейін ол ақша табам деген кәсіпкер
міндетті түрде ол сол нарықтың сұранысына жұмыс істейді. Сондықтан біз қорықпай, қазақ тілін, мемлекеттік тілді дамытамыз десек, осы сапалы контентті жасасақ, сол сапалы контентке, қызықты контентке. Меған, мен енді мынау қазақ тілді басылымдарды жалпы интернетте жақсы қарап отырам. Үнемі қарап отырам. Мына ағымда ақпараттан тыс, сіздер жаңа мәдениет, одан кейін жаңа білім, ғылым саласы, одан кейін жаңағы дін, тіл саласын жан-жақта қарап отырсыздар, ашып отырсыздар, аналитикалық материалдар көп. Енді қазіргі бүгінгі көрермендерде жаңағы оқырмандарда сондай ақпаратқа зәру. Оны көбейте беру керек, сонда біздің оқырмандарымыз да, көрушілеріміз де көбейеді. А сол арқылы біз өзіміздің тілімізді дамытамыз. Жаңа соңғы сұрағым, жаңа баяндамаңызды айттыңыз, дегенмен де толықтырып өтсеңіз, жаңа дін мәселесіне қатысты, енді сіздің діни киімдерге тыйым салу туралы айтқан сөзіңіз дау туғызып еді осыған дейін. Бірақ кейін бұл шектеулер жаңа никап, паранжа сияқты адам бетін толық тұмшалап алатын киімдерге қатысты дедіңіз. Енді дегенмен бұл бастама соңғы кездері енді талқыланбады. Никап пен паранжаға тыйым салу мәселесі әлі де күшінде ме? Нақты ол қашан енгізіледі? Бұл әлі де қоғамның біз енді біріншіден енді дін мен мемлекет бөлек қой. Одан кейін біз енді әр адамның діни сезімін құрметтеуіміз керек. Сол тұрғыда әрбір жаңағы шешім жан-жақты қоғаммен талқыланып, жан-жақты зерделеніп, содан кейін жаңағы шешім қабылдауымыз керек. Енді бір күнде өзгертіп тастау оңай. Ертең қандай шу болады артында, қандай жаңағы адамдар жаңа наразылығын білдіреді. Біз оны ескеруіміз керек міндетті түрде. Сондықтан жаңа мен айттым ғой, мына депутаттармен, ол депутаттардың да сондай нақты сауалдары болатын. Біз мына біріншіден біздің мына дін саласындағы тұжырымдамамызды анықтап алдық. Бүгінгі кезде не бізге өзекті, қандай мәселелер нақты керек деген. Ал енді мынау қауіпсіздік тұрғысында міндетті түрде мына бетперде никап дейміз ғой, оған әлі ол жұмыс ол ұстанымнан біз кеткен жоқпыз. Оны жаңағы заңды тұрғыда қарау мәселесін, оның жаңағы салдарын барлығын қазір зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Одан кейін тағы да ескере отырам, оны біздің тек қана бір министрліктің құзыретінде емес, бұл қоғаммен ақылдасып жасалатын іс-шара. Сондықтан талқылаулар болады міндетті түрде. Дегенмен ендігі жылы шектеулер болуы мүмкін бұл, иә? Жаңа сіз айтқандай. Нақты бір бетпердеге қатысты. Болуы мүмкін. Жақсы, рахмет. Егемен Қазақстан газеті, абай отыр. Саламатсыз ба? Егемен Қазақстан, Абай Асангелдіұлы. Менің сұрағым қысқа нұсқа, онлайн петициялар туралы заңға қол қойылғаны белгілі. Осы сайт қашан іске қосылады және әзірленіп жатыр ма? Әзірленіп жатыр, сәуір айында іске қосылады. Сәуір айында өзіміздің жаңағы ресми түрде петицияларымызды жолдауға мүмкіндік алады халық. Рахмет. Қазправда, Дана Рысмұхамедова. Алаңымызда жоқ екен, Атамекен Бизнес. Жоқ. Прескезе Айша Күтібаева. Айша, добрый день. Здравствуйте, Аида Галымовна. Вот МВД ранее сказали нам, журналистам, что отправили письмо в Министерство культуры и информации, чтобы ведомство проанализировало сериал «Слово пацана» на пропаганду насилия. Поступало ли письмо, есть ли результаты, и как вы сами относитесь к таким фильмам? Смотрели ли вы их? И смотрели ли вы казахстанские фильмы, такие как «5.32», «Шекер»? Вот недавно депутаты Мажилиса заявили, что они пропагандируют наркотики, нецензурную брань, насилие. Вы сегодня журналисту сказали, что нецензурно выражаться неприемлемо. А что вы можете сказать, если брань присутствует в фильмах, если это часть творчества, причем нашего казахстанского, которое весьма популярно в СНГ-пространстве? Вот ваше мнение хотелось бы услышать. Ну, знаете, этот фильм очень бурно обсуждался. Конечно, они, ну, разные мнения. Кто-то говорит о том, что
ну, фильм пропагандирует насилие, кто-то говорит о том, что это как бы будет негативно сказываться на психике людей, да, это поэтому вот, ну, я лично сама фильм не смотрела, и это, вот содержание я сказать не могу. МВД, конечно, направило, но мы сегодня определили, что никаких вот нарушений закона, ну, вот как бы не было. Но здесь я хочу сказать, что вот, ну, этот фильм не отражает казахстанскую действительность, и ничего общего вот показанное в фильме вот с нашей молодежью не имеет. Конечно, нашу молодежь, наверное, больше как бы вовлечена, вот, ну, как бы волнует, не волнует, а в нашей молодежи проблемы с лудоманией, проблемы с наркозависимостью, ну, вот, бескультурие, конечно, лудомания. Поэтому, это, и поэтому, наверное, в каждом выступлении глава государства говорит, что казахстанцы и молодежь должны трудиться, должны это, сохранять свои традиции, стремиться, да, к саморазвитию. Вот поэтому я считаю, что вот одними запретами мы ничего решить не сможем, поскольку если даже этот фильм, да, было бы рекомендовано запретить, ну, мне кажется, в век информационных технологий это невозможно. Да, мы закроем, может быть, в отдельных каких-то ресурсах, но YouTube это невозможно, там отдельно ограничить, да, или же там отдельные какие-то платформы, их тоже, ну, человек, который хочет, он всегда найдет возможность посмотреть этот фильм. Важно, чтобы мы, конечно, проводили работу профилактическую, чтобы, ну, молодежь действительно у нас была образованной, стремилась к саморазвитию, трудилась, и, конечно, решать проблемы молодежи, которые сегодня у нас, к сожалению, имеются. Поэтому фильм конкретно я сама не смотрела. Следующий вопрос, Айша. А вот уточнение, по нашим казахстанским сериалам, таким как «5.32», «Шекер», вы их тоже не смотрели? И вот депутаты же говорят, что они якобы пропагандируют наркотики, нецензурную брань и насилие. Во-первых, они как бы, это же частное производство. Поэтому вот сейчас мы видим, сфера кино активно и динамично развивается и коммерциализируется. И, конечно, сегодня вот, вот определить по содержанию мы только можем, когда допускаем к прокату. И, конечно, если мы видим, да, там есть за рамки выходящие вопросы, мы просто, министерство не выдает прокатное свидетельство, и эти производители должны исправить. Если этот фильм выходит в прокат через кинотеатры, но если они, ну, показываются в различных YouTube-каналах, конечно, мы это ограничить не можем. Спасибо большое. Второй вопрос. Вот расформированная ранее Минкультуры тратила около 80 миллионов тенге в сутки. Мы об этом писали материал. Вот хотелось бы узнать, сколько в этом году выделено бюджетных средств на уже деятельность Министерства культуры и информации? Сколько инвестиций было привлечено? Я не совсем поняла вопрос. Ну вот, можете ответить, сколько в этом году было выделено бюджетных средств на вот деятельность Министерства культуры и информации? Давайте я письменно вам направлю ответ, чтобы не вводить в заблуждение всех. Спасибо большое. Хорошо, спасибо большое. До свидания. Сир Жолдасбай, Алашорда. Сир Мырза, кайырлы күн.
қайырлы күн. Менің сұрағым, жалпы келер жылы бірнеше қайраткердің 100 жылдық, 130 жылдық мерейтойы, жалпы бізде кей кездерде бір тұлғаның мерейтойы керемет деңгейде аталып өтіліп, екінші тұлға назардан тыс қалып қалады. Сол осы мәселе бір ізділікке түсу қажет па? Мысалы, Мәдениет министрлігі тарапынан тұлғалардың мерейтойына байланысты бір ізділік саясат жүргізіле ма? Міндетті түрде. На 100 жылдық, 150 жылдық ол арнайы мына үкіметтің қаулысымен шаралар жоспары бекітіледі. Ол енді шаралар жоспары мына өңірлерде республика деңгейінде аталып өтетін шараларды анықтайды. Сондықтан міндетті түрде бар. Енді ол біріншіден мемлекетпен қатар сол жаңағы тұлғаға қатысты арнайы фондтар болу мүмкін, арнайы жаңағы белсенді азаматтар болсын, олар да өз тарапынан ұйымдастырып атады, содан болар жаңағы бірегейлік көрінбейтін. Ал жалпы біздің мемлекеттік органдар тарапынан бізде барлығы жаңағы бірегейлі, барлығы нақты шаралар жоспарының шеңберінде ұйымдастырылады. Нақтылау сұрағы, екінші сұрақ мен десе де болады. Жамбыл облысынан шыққан белгілі сатирик ақын Шонас Маханұлының келер жылы 100 жылдық мерейтойы. Енді жерлестері жалпы осы тұлғаның мерейтойы қай деңгейде аталып өтіледі? Мәдениет министрлігі тарапынан бір ескерілеме деген бір сұрақ бар. Міндетті түрде, егер біз барлық ол енді өңірлерге, я болмаса жаңағы салаға бөлмей, осы ол тұлға, осы біздің елдің дамуына үлкен үлес қосып, жаңағы өскелен ұрпаққа үлгі болатындай тұлға болса, міндетті түрде ол жергілікті жерлерде, орталық деңгейде де аталып өтеді. Біздің тарапымыздан міндетті түрде мынау фильмдер түсірілу, басылымдарда оқысының жаңағы өмір жолын насихаттап көрсетіп, оқысының жаңағы қосқан үлесін ол, менің ойымша біз енді біздің міндетіміз ғой, өскелен ұрпақтың алдында жаңағы мынау сабақтастық дейміз ғой. Мысалы, оны білмей қалай жаңағы тарихты білмей. Я мынау руханиятымыз болсын, тарихымызға болсын, әр саланың дамуына кімдер ат салысты, олардың жаңа өмір жолдары, олардың жаңа жасаған игі істердің барлығын көрсете отырып, біз жас ұрпақты тәрбиелейміз. Сондықтан ол жұмыс өте маңызды. Біз өз жаңа министрлік құзыретті орган ретінде біз оны жүйелі түрде нақты жан жақты барлық мынау жаңа жергілікті органдарды қосып отырып жұмыс жасайтын боламыз. Жақсы, рахмет. Рахмет. Әселім Қалкен ТДК 42 арнасынан өз сауалын жолдапты. Министр ханым, масс медиа туралы заң жобасындағы пресс-карта мәселесіне қатысты қандай шешім қабылдайтын болдыңыздар? Я уже отметила же в своем выступлении о том, что в первом чтении сам закон принят депутатами, одобрен. Во втором чтении мы оставили как раз спорные вопросы, и в том числе вот, вопросы по пресс-карте. Конечно, мы учитываем мнение журналистского сообщества, часть депутатского корпуса также были против внедрения и таких подходов. Поэтому мы сейчас будем вырабатывать конкретные подходы консолидированно уже совместно с депутатским корпусом в рамках работы рабочей группы. Конечно, я уже в своем докладе тоже сказала, вот относительно стажа, относительно да, там, необходимости высшего образования, вот эти все вопросы будут пересмотрены однозначно. Мы их уберем. Рахмет көп-көп. Бесмедиа, Кристина Колосовская. Пожалуйста, Кристина. Аида Галымовна, здравствуйте. Здравствуйте. Наш первый вопрос связан с Мадией Ахметовым. Вот, его назначение было довольно-таки неожиданным на пост руководителя управления молодежной политики. Как известно, он является человеком, лишенным репутации. Его неоднократно уличали в умении очень быстро перебываться в воздухе.
и подстраиваться каждый раз. Мы сегодня говорим о деятельности Министерства культуры. Как вы считаете? Ну, я не комментирую кадровую политику региона. Кристина, вам ответили второй вопрос. Хорошо. Второй вопрос мой касается концерта Эйкона. Вот подскажите, пожалуйста, вы как женщина почувствовали ли себя униженной из-за его концерта в Казахстане? Депутат Аманжол Алтай выступил с запросом разработать набор конкретных норм для зарубежных артистов. Вот он считает, что их концерты и песни унижают казахстанок. Как вы относитесь к тому, что нужно создавать эти самые правила, или нужно ли запретить гастроли иностранных артистов? Ну, меня в этом вопросе, в этом концерте больше побеспокоило поведение наших девушек, которые закидывали нижним бельем, да, исполнителя. Ну, конечно, стыдно. Это, ну, мы действительно впадаем иногда в крайность, когда, ну, так реагируем на артистов разного толка. Поэтому я хочу сказать, что, естественно, если мы говорим о креативной индустрии, это предполагает тоже, чтобы к нам приезжали звезды, да, различного жанра. Мы также, наши звезды и исполнители, да, как бы посещают другие страны для того, чтобы расширять свою аудиторию. Конечно, здесь все запретить невозможно, а министерство, в свою очередь, обращает внимание на то, чтобы и, ну, во-первых, в наших культурных учреждениях, конечно, такие концерты не проходят. Это в основном концерты организовываются частными структурами, и, конечно, они учитывают аудиторию, учитывают популярность тех или иных звезд и приглашают, и это коммерческие концерты, и мы туда не вмешиваемся, это первое. Второе, это то, что министерство, конечно, обращает внимание на то, чтобы вот наши эти артисты не, как бы, не допускали нецензурную брань, вели себя прилично и, конечно, не допускали политизации, не было политических, не превращали сцены в политические, да, там, эти, этот, полити, этот, как платформу для политических лозунгов. Поэтому мы на это обращаем внимание, а запретить, это же бизнес. Бизнес зарабатывает, привлекает финансовые средства. Поэтому, конечно, раз депутатский запрос был, мы его будем изучать и, конечно, еще раз, может быть, посмотрим законодательно, чтобы вот конкретно в договорах, допустим, тех, кто принимает таких звезд, четко были прописаны там отдельные нормы, которые противоречат нашим культурным традициям, нашим ценностям. Рахмет, спасибо. Аида Галымовна, извините, пожалуйста, вот я сейчас посмотрела и узнала, что молодежная политика — это все-таки ваша сфера. Да. Так подскажите, пожалуйста, почему и чему может научить молодежь Алматинской области Мади Ахметов? Ну, знаете, есть профессиональные качества человека, есть политические взгляды. То есть, мне кажется, нужно разделять, потому что мы же все-таки в правовом государстве живем, и, соответственно, ну, например, вы тоже, возможно, ну, как бы журналисты не могут, может быть, отдельные граждане являются там
членами той или иной партии или общественного движения и так далее. Поэтому, конечно, здесь надо разделять профессиональную деятельность и политические взгляды. Поэтому вот с точки зрения как профессионал, возможно, Мадия Ахметов хорошего уровня профессионал, что его пригласили работать на такую ответственную должность. Рахмет. Жібек жолы, күнсай Рахмет Рахимова, Жібек жолы, Зулқарна Ермұрат. Алмаза жоқ екен. Ольга Варанко, Ротель. Байланыста бар ма, әріптестер? Байланыста жоқ екен. Жанар Сердалина, а сколько и какие фильмы в 2024 году будут сниматься в Казахстане? Я же в своем докладе отметила, угу. Поэтому есть смысл с это, да, там Жанар, это, в принципе, отдельно есть, да. Тогда второй вопрос. Какие законодательные новшества в сфере СМИ вступят в силу со следующего года? Ну, это закон о масс-медиа. Там же огромный перечень вопросов, поэтому я думаю, что мы прям конкретно уже после второго чтения проведем специальный брифинг, пресс-конференцию для того, чтобы рассказать журналистскому сообществу о конкретных изменениях, которые будут касаться непосредственно деятельности журналистов. Рахмет. Құрметті Аида ғалымыңызды, рұқсатыңызбен онда бүгін баспасөз мәслихатымыз тәмамдасақ, біздерде бірнеше журналист қалды, оларға баспасөз қызметкерлері жазбаша түрде жауап берсе. Әріптестер, сағат 15:00-ден құрметті әріптестер, тағы да рахмет, жыл құтты болсын, жаңа жылда жаңа табыстарға жете беріңіздер, ең басты дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін, жақсы жаңалықтарды, жақсы жылда жақсы жаңалықтар көп болсын. Сау болыңыздар.